су деңгейінің төмен екені байқалады. Бүгін облыстағы су тасқыны мен гидрометеорологиялық жағдайдың алдын алу бойынша брифинг өтті. Онда көктемгі тасқынға дайындықтың жайы айтылып, су көздерін бақылау дерегі келтірілді. Екі осы негізгі облыс бойынша өзенді аралап өткен болатынбыз. Соның бассейнін ол Нұра және Шерубай Нұра. Зерттеу барысында алынған алдын ала мәліметтерге сүйенсек, биыл ауа райы қолайлы болды. Қарағанды облысы бойынша гидрометеорологиялық жағдай тұрақты және алдағы уақытта жағымсыз тосын сыйлар болмайды деп күтілуде. Қазіргі жағдай бізде тұрақты. Вот, өзендер қысқа режимде, яғни судың төмен деңгейлерімен судың ағысы байқалып тұр. Кейбір шағын өзендер түбіне шейін қатып жатыр. Мониторинг жүргізген кезде ол көктемге дайындық бізде күзден басталады. Біздің мекеме осы жердегі күзде ылғалдығын анықтайды. Сол ненің мониторингтің результаты ретінде бізде жаңағы топырақтағы ылғал көбінесе нормаға жуық, нормадан төмен, тек қана Нұра бассейнінде ғана кішкене нормадан асып тұр. Ол бізде ылғалдық. Космомониторинг деректері бойынша облыс аумағының 90% бүгінде қармен жабылған. Облыстың солтүстік шығыс және оңтүстік шекаралары ашылуда. Қазгидромет деректері бойынша Нұра, Шерубай Нұра, Сарысу, Кеңгір, Тоқырау өзендерінің бассейндегі ылғал қорының көлемі орташа көп жылдық мәннен 25-45% төмен. Су тасқыны қаупі бар 158 елді мекен ерекше бақылауға алынды. Халық үшін төтенше жағдай қаупі және туындауы кезіндегі іс-қимылдар бойынша арнайы ұсынымдар әзірленді. 7000-нан астам адамды қамти отырып, халықпен 96 жиын өткізілді. Тұрғындарға 5000-нан астам жаднама табыс етілді. 152 елді мекенде 726 дауыс зорайтқыштан тұратын жергілікті құлақтандыру жүйесі орнатылған. Халықты су басуы мүмкін аудандардан эвакуациялау жағдайында өңірлерде эвакуацияланатын халықты қабылдаудың 253 пункті дайындалды. Эвакуациялау бағыттары жаңартылды. Қалалар мен аудандарда материалдық, техникалық және қаржылық құралдардың қажетті қоры бар. Облыс бойынша біз осы су тасқыны мезгіліне 380-нен астам құрылымдарды тартайын деп отырмыз. Олардың құрамында 8000-ға жуық адам мен 2400 бірлік техникасы бар. Автожолдарда, теміржол жолдарындағы қазіргі су өткізу құбырлары тазалау жұмыстары белсенді өткізілуде. Жалпы айтқанда 20-30% көлемінде қазіргі кезде аршылды. Азаматтық қорғаудың аумақтық кіші жүйесі құрылымдарының және авариялық құтқару қызметтерінің дайындығы көктем 2022 республикалық штабтық оқу-жаттығуларын өткізу барысында тексерілетін болады. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығы оқу-жаттығуларда енді негізгі күш-жігер саптық байқаулар мен көрсетілімдерге емес, практикалық іс-шараларға, яғни су өткізгіштерді тазарту, қаптарды төсеу және тағы басқа да жұмыстарға бағытталатынына назар аударды. Арман Қазбекұлы, Мейіржан Жұмамұратов, Наталья Заяц, 5-арна.